Отбасылық еңбек династиясы мамандыққа адалдықта, отбасылық дәстүрдің сабақтастығын көрсетеді. Сонымен қатар атадан балаға жалғасқан мамандықтың мәртебесін, қоғам алдындағы беделін айқындайды. Аягөз ауданында еңбек жолын ішкі істер саласына арнаған Досымбаевтар әулеті бүгінде көпке үлгі. Ұрпақтары ата жолын қуып, қазіргі таңда полиция саласында абыройлы қызмет атқарып келеді. Қайратбек Досымбаев 1986 жылдан 2010 жылға дейін Аягөз қаласындағы ішкі істер органдарында түрлі лауазымда қызмет атқарған. Ширек ғасырға жуық еңбек өтілі бар тәртіп сақшысының ілкімді ісі көпке үлгі. Қайратбек пен жұбайы бір ұл, үш қыз тәрбиелеп отыр. Балалары әке жолын қуып, полиция болуды таңдаған. Келіні мен күйеу балалары да осы саланың сапында. Өзім сол бала кезімдегі арманы болған. Жаңа кішкентай кезімізде арманымызды ауылдың балаларыменен ойнап жүргеннің өзінде сол осы жол полициясының жаңағындай жазасына үйір болып жаңағы сол ауылдың балаларын неменеге жол ережесін бұзуға сонда кішкентай болып тұрып соны нететінбіз. Сол кезде соған бейім болдық. Әке шешеміз сол адалдыққа жаңағы халықпен жұмыс істегенде таза болуға сол үйретті. Соны өзіміз қанымызбен бірімізге біріміз берілген сияқты қанмен беріледі дейді ғой. Сол енді өзімнен кейінгі міне қызым да ұлым да күйеу балаларым да жаңағы осы саланы таңдап келінім де сол бір салада жұмыс жасайды қазір. Төлеубек Төлеумұхаметов те әкесінен үлгі алып, қазір Аягөз қаласында аға жедел уәкіл қызметін атқарады, полиция майоры. Оның да жұбайы осы салада. Қайратбектің қызы Жадыра Досымбаеваның ел тыныштығын сақтау жолындағы қызметте жүргеніне 8 жылдан асқан. Бүгінде ол аудан бойынша қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында күрес жүргізуде. Бұл жолға бала кезден арманымыз, жаңағы әкеміз өмір бойы ішкі істер органдары саласында қызмет етті. Бала күннен көз алдымызда нысанды киім кию үлгісін көрсетіп, жаңағы темірдей тәртіп орнатып, әкемізге қарап бой түзеп, осы салаға жаңағы әке жолын қуып келдік. Қиын емес, жаңағы арман қуып келгеннен кейін қыз бала болсақ та ерлермен қатар қоғамдық тәртіпті сақтап, сапта қызмет атқарудамыз. Әкімбек Қуанышбаев полицейлер әулетінің күйеу баласы. Ол құқық қорғау саласында 20 жылдан астам уақыт еңбек етіп келеді. Жауапты мамандықты таңдағанына өкінбейтінін айтады. Біріншіден мына полиция ішкі істер органдарында істеген өте ауыр жол деп ойлаймын негізі. Күн түн демей осы жұмыс саланы таңдағаннан кейін бізде қай кезде келеміз кетеміз оны уақыт шектеусіз. Өйткені тәртіп солай, бірақ осы сала келгеніме өзім негізі қуанамын, өз арманыма жеттім деп ойлаймын. Бірінші енді адалдық қой, адалдық. Халыққа етене жақын болу керек. Полиция бірінші халықпен жақын араласып, халықтың мұң мұқтажын жағдайын білсе деп ойлаймын негізі. Полицейлер династиясының ұстанымы темірдей тәртіп пен халықпен тығыз қарым қатынаста болу. Сонда ғана тынымсыз еңбек жемісін бермек. Досымбаевтар әулеті бір жыл бұрын мерейлі отбасы облыстық байқауында бірінші орынды жеңіп алған.